Маңғыстауға тайландық қыз келін болып түсті. Иқва есімді тай келі елінің тумасы көптің қызығушылығын тудырып, әлеуметтік желіде қызу талқыға түсіп жатыр. Иқваға қазақи салт-дәстүрге сай құда түсіп, сырға салынған. Тіпті тай келінге қазақша есім де берілген. Маңғыстаулықтар тайландық құда жекжатты лайықты құрмет көрсетіп, келісімін алған. Осы өңірдегі меншікті тілшіміз тай келінің қолынан шай ішіп келді. Сюжет көрейік. Иқва жылы жүзді әрі елгезек келін. Жаң отбасымен тез тіл табысып, бірден бауыра болған. Мирас пен Иқва ғаламтор желісі арқылы танысқан. Бөтен елден келін аламыз деп ойламаған отбасы басында абдырап қалғандарын жасырмады. Бірақ олының шешіміне түсіністікпен қарап, Тайландқа барып, қазақы жөн жоралғымен құда түсіп алып келеді. Алғашқы естігенде енді әрине түсінбей қалдық. Бірақ артынан баламызды қолдап, құтпайық деп жібердік, барып келем дегесін. Бәрін жақсы қабылдап жатыр. Жеңілді қабылдап жатыр. Қиындық тудырып жатқан жоқ әзірге. Енді тез түсінеді, әйтеуір ымға түсінеді. Тіпті біз ағылшынша сөйлемесек те, біздің жаңағы мимикамызбен түсініп алады сразу бізге не керек екенін. Жас келін Қазақстанның өз елінен біршама айырмашылықтар барын атап өтті. Адамдары, ауа райы, ұлттық киімдері мен салт-дәстүрі өзгеше дейді. Ұлттық тағамдарда айырмашылық көп. Тайландта басым көпшілігі күріш пен ащы тамақтарды жейді. Ал мұнда қазақтың ұлттық тағамдарын көріп таңғалдым, үйреніп жатырмын. Немере келін деген өте жақсы, ең үлкен бірінші немерем осы, тұңғыш немерем. Балдарым бақытты болсын. Келін көңілімнен шықты. Кәдімгі өзімнің қызымды қандай көрсем, оларды да сондай көріп қабылдадым. Тай елінде қыздың соңынан еріп келу дәстүрі болмағандықтан құдалар өз елінде қалған. Жақында беташар рәсімі өтіп, Иқва мұсылман дінін қабылдады. Қазақша есімі Інжу. Мешітте некесі де қиылды, енді бүгін мейрамханада дүбірлі той болады. Айта кетейік, Иқваның отбасы мирасты да жылы қабылдаған. Фаризе Өтеспай, Мұқағали Нұрдәулет, Түркістан 24, Маңғыстау облысынан.